Өңірде 100 мыңнан аса ақтөбелік тегін дәрі-дәрмек алат. Созылмалы ауру түрлерімен ауыратын науқастарға тегін дәріні үлестіру үшін биыл республикалық қазынадан 4 миллиард теңге бөлінген. Өткен 3 айда 1 миллиард теңге жаратылған. 57 ауру түрімен ауыратын науқастардың емдомына қажетті дәрілерді СК фармация медициналық мекемесі жеткізіп береді. Олардың бәрі жаңағы созылмалы аурулармен диспансерлік есепте тұрған науқастар. Қазір енді карантиндік режимге көшуге байланысты көбісіне мына дәрі-дәрмектерді үйлеріне апарып беру қамтамасыз етілді. Сонымен қатар бір ай бұрын біз осы жағдайды ескере отырып науқастардың 90%-на үйлеріне бір айлық немесе бір жарым айлық дәрі-дәрмегін алдын ала беріп қойғанбыз. Әр емханада өзінің бас дәрігерлері, администрация өкілдері жұмыс жасауда. Сонымен қатар кезекшілік ұйымдастырылған дәрігерлердің сондықтан тікелей колл-центрларына, регистратураның телефондарына қоңырау шалып, дәрілерін сұрауға болады. Облыста дәрі-дәрмек жеткізу қызметімен жалғыз осы мекеме айналысады. Басқармада нақтыланғандай, сәуір айы басталғалы ешқандай ауруханада дәрі-дәрмек жетіспеушілігіне қатысты олқылық тіркелмеген, заң бұзушылық әрекеті де жасалмаған. Аудандық емханаларда да осы жағдай. Қала мен аудан емханаларында жауапты дәрігерлер кезекшілікте. Хабарласқан азаматтардың барлық сұрақтарына жауап беріп отырған арнайы мамандар да бар. Жүрек қан диабетімен ауыратындар, асқазан ішек жолдары ауруына шалдыққан, ағзасын ауыстырған науқастарға мүгедектер үшін жеткізіп беру қызметі қарастырылған. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.